біздің көзімізбен телефонның камерасында жарыққа сезімтал линзалар бар. Көздің торлық қабығы өзіне қанша мөлшерде жарық керегін білет, линзада сол сияқты жарыққа фокус алады. Осылайша миға хабар келіп, бір секундтың ішінде біз 50-ге жуық затты анық көреміз. Обычно қасты былай қарасаңыз, сізді өзіңіз төңгер басыңызды төмен қарап тұрады ғой. Сол сияқты бұл жерде үш қабатты линза болып келеді. Бірінші линзаға ол жай кадр түседі, ортаңғы линзаға жаңағы төңкеріліп түседі кадр. И келесі үшінші соңғы кадрға бізге экрандағы жүр, әп-әдем кадр түсетін болады. Біздің миымыз бен телефонның процессорында өзара ұқсастық бар. Мидың ең дамыған бөлігі ол қыртысы. Ол біздің сөйлеу, ойлану, есте сақтау, шұғыл шешім қабылдау сияқты әрекеттеріміздің бәріне қатысады. Ал смартфонда бұл жағдайларды басқарып тұратын процессор бар. Негізі жүрегі деп айтуға болады телефонның процессор. Қандай уақытта не істейтініңізді жаңағы айтып өткендей, түскі ас, кешкі ас барлығын айтып отыратын болады. Қандай жұмыс істеу керек, қашан қай уақытта демалу керек деген сияқты. Ол жаңағы диспетчер деген приложениемен барлығын анықтап отыруға болады. Процессор, если қандай да бір ақаулар шығарып жататын болса, демек сіздің уже телефоныңыз ауыстыруға тура келеді деген сөз. Смартфонның жады және мидың бір бөлігі гиппокампқа тоқталайық. Гиппокамп бұл мидың оқу мен есте сақтауға жауап беретін бөлігі. Соның арқасында біздің жадымызда естеліктер сақталады. Смартфондарда жадылар екіге бөлінетін болады. Жаңағы өзінің основной жады деп жаңағы оперативный жады болады. Ол оперативный жады данныйларды сақтауға көмектеседі. Көп смартфондар қазір 12 оперативный памятпен келеді. Олар жаңағы сіз айтқандай бір нәрсені удалить деген программаны бассаңыз, ол бір апта немесе 2-3 айдан кейін жазсаңыз, ол жаңағы старый данныйларды өзіңізге қайтаруға мүмкіншілігі бар. Ол смартфон батареясы мен адамның асқазаны да ұқсас. Бірі тамақтан, бірі электр көзінен энергия жинайды. Қуат бітсе ол да, бізде әлсіреміз. Былайша жастардың тілімен айтқанда өшіп қаламыз. Ал антивирус біздің иммунитетімізбен бірдей. Ағзаға инфекция, бактерия түскенде онымен біздің иммундық жүйе үздіксіз күреседі. Телефонда бұл қызметті антивирус атқарады. Егер гаджетке заңсыз жолмен құрастырылған қосымша орнатылса, антивирус сканер жасап, вирусты тазалайды, не болмаса өшіріп тастайды. Смартфондағы оятқыш пен адамның биологиялық сағаты. Биологиялық сағат біздің ұйықтау, тамақтану, ояну, демалу уақытымызды реттейді. Ол таңның атуы мен күннің батуына байланысты әртүрлі жұмыс істейді. Сонымен қатар, дененің әрбір жасушасының өз биосағаты бар. Бір елден бір елге адамдар ұшқанда ұзақ уақыт ұйқысын реттей алмай жүретіні сондықтан. Телефондағы будильникті простой жағын алуға болады ғой. Жаңағы если сізге таңертең ерте тұру керек болатын болса, 6-ға немесе 7-ге қоюға болады. Будильниктен басқа жаңағы приложениелер шығып жатыр қазіргі таңда. Сіздің ұйықтап жатқаныңызда, қорлағаныңызда немесе түнде сөйлейтініміз бар біздің, сол звуктың барлығын жазып отыратын ғой. Ғаламтор және адамның ойлау қабілетіне тоқталайық. Адам сөйлегенде мидың бірнеше аймағы бірдей жұмыс істейді. Оның кейбірі ойды жинақтауға көмектессе, басқасы сөзді айтуға, сөйлем құруға атсалысады. Ғаламторға келсек, ол да тілдесудің бір түрі. Сіз кез келген адаммен хат алысып, байланыс орната аласыз. Тек оның күрделілігі спутниктер, серверлер арқылы жүргізілетінінде.